Армыстар, эфирде мезгіл қоғамдық саяси хабары. 23 маусым Қазақстан полициясының күні. Бағдарлама барысында біз облыстағы полиция қызметкерлерінің жұмысы, міндеті, жалпы қорғау саласына үміткерлер қалай қабылданады, сол туралы әңгімелесетін боламыз. Ал бізбен байланысқа облыстық полиция департаменті басқарма бастығының орынбасары Ғалымжан Садықов шығып отыр. Ғалымжан Әбдіқалықұлы, сәлеметсіз бе? Қазіргі карантин уақытында полиция қызметкерлері үшін тынымсыз еңбек майдан екенін білеміз. Қайтадан блок бекеттердің жұмысы жанданды. Қазір қандай режимде жұмыс істеп жатырсыздар? Қазір таңда карантин уақытында полиция қызметкерлері, Ақмола облысының полиция департаментінің полиция қызметкерлері күшейтілген режимде қызмет атқарып жатыр. Себебі карантин болуына байланысты барлық жерлерде блок бекеттер қойылып жатыр. Және де сол блок бекеттер қамтамасыз ету Қазақстан Республикасының азаматтарының қайдан вирусты жұқтырмай және солардың бәріне қадағалауына көмек жасатып жатыр мемлекеттермен. Және де қызметкерлер күндіз түні бекетте қызмет атқаруда. Полицейлердің карантин уақытында негізгі міндеттері ол карантин режимін сақтау. Но ең бірінші мәселе ол Қазақстан Республикасы қызметкерлерінің карантиннен бөлек бола олар қылмыстың алдын алу, қылмысты болдырмау, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету және де Қазақстан Республикасының азаматтарының тыныштығын сақтау және олардың қауіпсіз жүріп қозғалыстарын жүріп тұруына қадағалау жасау. Карантин кезінде полицейлер негізінен санитарлық талаптардың орындалуын бақылайды. Бұл басқа қылмыстың, құқық бұзушылықтың ашылуына кедергі келтірмей ме? Басқа қылмыстарына жоқ, кедергісін келтірмейді. Себебі карантин кезінде күшейтілген режимде қызметкерлер қызмет атқаруда, сол себепті қылмыстың болмауына және оны болдырмауға полиция қызметкерлері күресуде. Сонымен қатар, қазіргі таңда блокпосттарда және бекеттерде күшейтілген нысанда болуына байланысты қылмысқа жол беріп жатқан жоқпыз. Және де ол қызмет жасауларына кедергі келтіріп жатқан жоқ. Жалпы облыс бойынша тәртіп сақшылары жеткілікті ме? Облыс бойынша негізгі себепте полицейлер жеткілікті. Себебі барлық облыста полиция қызметкерлері бар, қамтамасыз етілген. Олар қылмыспен күресуде және басқа бекеттерді сақтау бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Полиция қызметкерлері жеткілікті. Сонымен қатар қазіргі таңда осы блокпост карантин мәселесіне қарамастан полиция қызметтері бойынша жұмысқа қабылдау жүргізіліп жатыр. Жұмысқа қызметке қабылдаймын деген азаматтарды қабылдап және сол бойынша бос орындарды толықтыру қызметтері жүргізілуде. Сонымен қатар бос орын толықтыру және де Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің оқу орындарына оқуға түсу жұмысы да жүргізілуде. Қазіргі таңда 11-ші сыныпты бітірген ер азамат және қыз балаларға қызметке ынтасын білдіргендер ішкі істер орында қызмет етуге солар бойынша жұмыс жүргізіп Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі атында Бәйрембек Бисенов атындағы ішкі істер министрлігіне оқуға түсуге қазіргі таңда жұмыстар жүргізілуде. Полиция мамандығына келіп жұмыс істеуге дайын жастар көп пе? Қазіргі кезде ынтасын білдіріп жатқан жастар көп. Сонымен қатар бізде Көкшетау Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетімен меморандумға тұрып, олармен бітірген түлектерін заңгер не болса да басқа да техникалық мамандығы бойынша бітірген түлектерін студенттерінен біз тығыз жұмыс жасап, соларды қабылдау бойынша жұмыстар жүргізіледі. Мына карантин уақытысына карантиннің барына және неге қарамастан қашықтықтан тест тапсырып, олардан анализдерін бірте-бірте тапсырып, күніне 4-5 кандидаттан қабылдап, аймақтық әскери дәрігерлік комиссияға жіберіп, оларды жұмысқа қабылдау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қазір кезде қызметке тұрамын деген қызметкерлер, үміткерлер саны көп. Себебі бізде Қазақстан Республикасының полиция департаментінде және ішкі істер орында қызмет істеуге көп нелер бар. Әлеуметтік жағдайлар көрсетілген, ол толық пенсиялық қамтамасыз ету, тұрғын үймен қамтамасыз ету, киім кешек дегенде ол да ең бірінші маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Үміткерлерді жұмысқа алу не оқуға түсу үшін оларға қойылатын талап қандай? Талаптар ол Қазақстан Республикасы ең бірінші мезгілде ол Қазақстан Республикасының азаматы болу керек, жасы 18-ге толған, арнайы не болса орта білімі бар Қазақстан Республикасының азаматтары болады. Оларға қойылатын себеп талаптар бірінші
міндетті түрде олар ЕНТ қазір ОБТ дейді, соны тапсырған, немесе кешенді тест тапсырады қолдарына оқу түсердің алдында. Сосын келіп біздің Ақмолыс полиция департаментінің кадр басқармасына құжаттарын тапсырады. Не болмаса жергілікті полиция өздерінің тұрғылықты жері бойынша аудандық полиция бөлімдерін келіп, кадр бөлімдеріне құжаттарын тапсырып, өзінің талаптарын көрсетіп, өтініштерін жазады. Сонымен қатар ол өтініштер қабылданып, ол оқуға түсемін деген немесе жаңаға үміткерден тексеру құжаттары жүргізеді. Ол арнайы прокуратурадан құқықтық статистика және арнайы басқару бөлімінен олардың сотты немесе сотты еместігі тексеріліп қаралады. Және де ол тексеріс құжаттарын бәрі жүргізілгеннен кейін үміткерлер өзіміздің Ақмола облысы ішкі полиция департаментінің аймақтық әскери дәрігерлік комиссиясында медициналық комиссиядан өтеді. Медициналық комиссияның қорытындысы бойынша жарамды деп танылған азаматтар және Қарағанды қаласындағы оқу орны құжаттары жолданып, олар сосын тамыз айында оқуға шақырылады. 23 маусым Қазақстан полициясының төл мерекесі. Әріптестеріңізді кәсіби мерекемен құттықтауға мүмкіндігіңіз бар. Қазақстан Республикасының азаматтарын, соның ішінде Қазақстан полиция қызметкерлерін, олардың ардагерлерін алда келе жатқан 23 маусым Қазақстан Республикасының полиция қызметкерлері күнімен Ақмола облыс полиция департаментінің басшылығы атынан, өз атымнан және жеке құрам атынан құттықтаймын. Жұмыстарына табыс және сәттілік тілеймін. Биік шыңдардан көрініп, алға қойған мақсаттарына жетіп, істеген қызметтерінен алда көрінгеніне тілектеспін. Осымен мезгіл хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Бізбен байланыста болған облыстық полиция департаменті басқарма бастығының орынбасары Ғалымжан Садықов. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.